Алла субханаху ва тағала Құран керімде былай дейді: Аллаға құлшылық етіңдер, оған еш нәрсені ортақ қоспаңдар. Сондай-ақ әке шешеге, жақындарға, жетімдерге, міскіндерге, жақын көршіге, бөгде көршіге, жан жолдасқа, жолда қалғандарға және қол астындағылардың барлығына жақсылық жасаңдар дейді. Қараңыздар, шариғатымыз қараңызшы, ең бірінші Алла өзіне құлшылық етуге шақырып отыр. Оған еш нәрсені серік қоспауға шақырып отыр ма? Одан кейінгі аятты қараңызшы, ата анаңа жақсылық жаса деп отыр. Қараңдар, ең бірінші мәселе. Кейін барып не қылып отыр? Ата анаңа, туған туысқандарыңа, міскіндерге, жетімдерге, көршіге, туысқан көршің бар, туысқан емес көршің бар. Бұл айтқан уақытта қоғамға тек қана жақсылық жаса, пайда келді деп отыр. Адам баласы біреуге жасаған жақсылық үшін сауап алады, жамандық үшін не күнәсін алады. Жақсылық жасай алмайсың ба? Үндемеді, жамандық істемеді. Қияметте иншалла бәлесінен Аллах боласын. Енді қараңыздар, және бір аятта келеді. Алла субханаху ва тағала айтады: "Ва қада раббука алла та'буду илля iyяh". Бұл аятта қараңыздар. Раббың өзіне ғана ғибадат етулеріңді, әке шешеге жақсылық жасауларыңа әмір етті дейді. Қараңызшы, Алла тағалаға тек қана бір Аллаға құлшылық етуге және ата анаға қызмет жасауға не қылды? Әмір етті. Бұл Алланың бұйрығы, құрметті ағайын. Және аяттың жалғасына қараңызшы. Ал егер ол екеуінің бірі, енді айта алмаймыз ғой екеуі бірдей қартаяды деп, өмір ғой. Бірі ерте кетуі мүмкін, бірі кеш дегендей. Алла тірі ата-аналарымыз өмір жасын ұзақ етсін иншалла. Ол екеуі бірі, немесе екеуі де жандарында кәрілікке жетсе, қартайған кезде ғой, оларға түх демеген дейді. Кейіс білдірме, сондай-ақ екеуін зекіме де, екеуіне сыпайы сөз сөйле дейді. Қараңыз. Жалпы айтылып тұрған мәселе, бұл аятта Құран Алла тағала бірінші өзіне құлшылық етуге бұйырып жатыр ма, екінші ата-анаға жақсылық қыл деп жатыр. Енді бағанағы қиссаға тоқталып кететін болсақ, қартайған әкесі ғой, дұрыс па? Анасы ұра алмайды, ұрса алмайды, күші көп әкесінен, анасынан да күші көп, дүниесі де көп, дүние тауып жатыр, дүние тауып жатырмын деп еркін бақырып жатыр да. Мына Құранда не деп жатыр? Қараңызшы, ата-ана әлсіреген уақытта ол күшті кезде әңгіме айта алмайсың оған сен. Әке шешең мықты кезде әңгіме айта алмайсың. Әке шешеңе мұқтаж болсаң, ақша әке шешеңде болса, әңгіме айта алмайсың. Бұл әңгіме, құрметті ағайын, жаңағыдай өзің бай болып, дәулетті болып, күшің көбейген уақыттағы мәселені айтып жатыр. Ол қартайып әлсіреген уақытын айтып жатыр. Өйткені Құранда Алла субханаху ва тағала адамның жаратылысын үш бөлікке бөледі. Әлсіздік, балалық шағымыз біздің сәби. Күштілік, қазіргі көп адамдар 20, 30, 40, мықты уақыттар 40 жастағы әкесіне 20 жастар бала әңгіме айта алмайды. Бір робот тастап керек болса. Бар 60-тан 70-ге қойған әке ата-анасы не істейді? Өйткені үшінші кезең, қарттық кезең, осыны айтып жатыр да, осы екеу немесе екеуінің бір жағында қартаяды ма, оларға зекіп дөрекілік танытпа дейді. Жұмсайтын болса, түх. Немесе бұл деген дүние, құрметті ағайын, қарсылықтың ең соңғы бір көрінісі екен да. Мысалы, үйге келдіңіз, бауыржан дүкеннен барып, май алып келші, нан алып келші десе, түх деп шығып кетеді кейде. Түрін өзгеріп шығып кетеді, соны айтып жатыр да. Ешқандай әке шешеге ешқандай бұл айтқан кезде не болмау керек екен ғой. Біздің жүзімізде, біздің әрекетімізде қарсылық деген әңгіме болмау керек екен ғой. Өйткені олар неге білесіз бе? Олар жүрегіне алады, бірақ білдірмейді екен да. Өкінішке орай кейде біздің әке шешеміз бізге бір жақсылық жасамаған болса, қолынан келіп тұрып, сіз уақытында бүйтпегенсіз деп айтатындар кейде байқап қаламыз. Бір әке шеше өйтпейді екен да. Ішіне жұта береді екен да. Сол үшін ешқандай да бір қарсылықтың көрінісі бізде болмау керек екен. Алла тағала бұны әмір етіп жатыр да. Не деп жатыр? وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Оларға әдемі, көркем сөздер сөйле деп жатыр. Ибраһим пайғамбар баршамызға белгілі, әкесі кейде бір түсінбейтін